Bora bora pir seni ahir hudaya yetkerur Hizmetini yakşı kılsen müdde avga yetkerur Rahmeten lil alemindik padişaya yetkerur Emre pir birlen kilibsen Mustafa'ya yetkerur Küllü isyanin ya hamzur cezadır emre pir Meşraba her müridnin ağrısı da farkı var. Peygamberimiz geldi, sahabalı sahaba oldu. Sonra peygamberimiz zamanında münafıklar oldu, bilirsin mi? Allah ateizm münafıklar çıkardı. Peygamberimiz şeyim dedi de bak son peygamberimizin kalbine kir almadı. Peygamberimiz yüreğine kir almadı. Peygamberimizin ardından namaz okumadı, ayetlerini okumadı, Kur'an'larını okumadı. Öyle bir meyimi içse maksimum oldu. Sahabalarla birlikte arlaşıp yürüyordu. Peygamberimizin yakında almadı olsun. Kazır yok diyorsun derim onun da. Peygamberimizin zamanında peygamberimizi görüp durup münafık olup durandan giydim. O zaman azlık deyken söz de ruhaniyetle koslandı. Peygamberimizin ervağını işine kir almadı. Ruhaniyetinin işine kir almadı. Peygamberimizin nazarında olmadı. Allahu Ekber. Şimdi derim ben kamil mükemmel deyken sözün manası. Bu vasiyete isyenler. Allah beni kurtardım. Bu kamil insan tutum gerek. Yani o Allah beni baylanısı yok. Adamlar korup durdunlar korup. Ben seni derdi hiç kim geçeyim benim. Dünyada bırak bu piri yok moldalarla sevmeyim ben sindir. Sindir. Hazreti Pirimiz Beygan aman atsın da ben sindir hiç kimse tapsar almayayım ben. Özüm şey de olsun her şeyin atgelmeye geldi sindir. Ap kaşım oturum ne yerde. Tüsünün kemi oyunda olsunlarla bir nesil tüsünsün. Ruhaniyeti bilsin, el vakti tanısın. El vakti gelir seni tanısın de buna yerge gelip. Sonun meselesine yeter bu da. Şeyh-ül Kamil mükemmel de vermesin. Birkaç boşsuz var sen. Son sinirle targıp kubatır. Yani bayağı nakıs bir okul vermeyken ruhaniyet düşünmeydin, erbağ alem düşünmeydin. Ayada cistir okumakanda tolup yatır. Sen kök dursun o için. O Hazreti Ali'den kim zaman bastır, sonra bastır. Tolup yatır. Onlar da saktanındır. Bana bizden sinirge bir batırgana çıkartmış. O üzerinden kim de bala çıkarmıyor musun, kim olursun? Ben ondan beni akıl yerim alıp geldim, ben primine sonra alıp geldim degen için olsunlar senin düşünün için. Onu düşünmesin bir kere senin dil var. Eğer şükür kıldın mı, imanda, talapta, sinimde, kuşeye verirsin, şükürçülük kıl. O devam elteci Allah'a daim canlısın. Bir şey almam ya Allah'ım, ben bir şey almam. Hem acaksın benim zamanında, etteci alınıp bayağı. Özün bir şere kıl, özün canım turuşun, hakiki kalbim benim Allah'a canım, eltece kılıp kulağa canım, yüzden ödün sen nasip olmasa, gel bak Allah'a yukasır, fesurat eltece vatazır, içmem olsa, sürüttün olsa da, tılındın üçünün olsa da, oturttun olsa da canına bir, solsun baylanıp olsa, Allah tabdil olsa içtiğiniz yok. Ya. Koca korsun değil mi olsa da canına bir, kol merginden keyin, senden bu kül özünün maksatlarında, murat maksatlarının beğerini pirine tapsırıp koyu. Bu oldu. Sol sana cetti. Pirin altında ben yedeyle gassal, ledeyi gassalga, ölgenimden gen gassalın koluna özünü tapsırdım da hareket kılmasın özünü. Ben anda kılıp, yok anda kılıp tapsırgan da meyit ölü gassalın kolunu tapsırgan da meyit. Özlerin, pirleriniz tapsırınlar. Ül özün yok kulu, o fana fi şeyh. O şeyhin pirine tapsırı beni, men yok bu. Ne istiyorsun, ne men yok bu, pirim var. Ne istiyorsun, her bir sözüm, pirimiz sıkbatı olsun, biz yok biz, pirimiz sıkbatı. Fana fi şeyh, pirine yok bulu da. Allah'ın yoluna fani buluğa sebepçi mi oladı? Işte. Bu nasıl olur? En kerekti bayağı bir kol veriyordum. Sebebin sizlerge tüsündürüp atırsın. Bayağı bizler bir ışık, muhabbat, Allah'a degen ıhlas, muhabbatımız, Allah'a degen imanımızdı. Bizler kalınday basa da, kayıtlı yol boğundan basa da, sıktap kalı, şükürçülük kılı, Allah'a canlı, Allah'ın nimetlerini beru degen derselerde oylap, şükürçülük kol veriyordum. Ne payda oldu?
Бирге кол бергенден кийин пирин руханият саган көмөк берет. Пирин назарында турасың. Әйел киши акчасы бар, башкасы бар. Өзүм иштейт. Күйөө жок, базарга барат, калагын ала берет. Бирок күйөөгө чыккандан кийин ондой кыла албай калат ал. Өткөн күйөөнүн назары күйөөнүн руханияты анын бар жерди контроль этип отурат. Күйөөм разы мекен, разы болама, амма алсам не дейді, алмасам не дейді деп, қиял ол автоматически ана күйеуінің руханияты аурасы деп қоямыз ба, соны контроль тұстап отырады. Бірге қол бердіңдер ма? Болды. Соған тапсырыңдар өте. Жерде пайғамбарымыз хадисі бұл. Ей, үш адам болдың ба? Басы кішкенде қазанның, шоу несі болдыңдан деп, кішкенде басы болса да соны өзіңе халифа қылып сайлап қой. Бұл хадис пайғамбарымыз сондай бір жамағатың бар ма өзіңе бір тоғын бағым тұратын бір халифаны сайлап қой деп отыр. Бұл пайғамбарымыз сүннеті бұл, сахабалардың сүннеті бұл. Әлбетте бір жаға шығады ма соны бір оны не қылып қойды. Бағым жүріңдер, өздерің лағып кеттіңдер, бір біріңе бағым жүріңдер деген әмір бұл. Соның руханиятына ие болу үшін сол бір адамның руханиятын өздерің тапсыруың керек болады. Бұл табиғат бұл, бұл хамма нәрсе, хамма жерде бар. Мұны бала арасын көріп отырсың ба, құмырсқаларды көріп тұрсыңдар ма? Ана балара деп қоямыз, ана емес, перісі олардың. Сол бүкіл құмырсқалар араларға келетін пайыз, анаған келеді, анадан ана қуаты болады. Бұл табиғаттың, жылқылардың, малдардың, нелердің, әммәсінің өзінің сондай нелері болады, егелері болады. Түсіңіз ба? Бәрі қойыңыз, қорада қойыңыз бар ма? Соның біреуі еге болып қалады. Азанда теке кетеді. Сол текеге пәлен жерге барып, баяғы шөп жейсіңдер деген бір сигнал келеді. Соның артынан кете береді аналар. Барлығы соның артынан тырнағыдан кете береді. Жетіп жайылып келеді. Еш нәрсе бірсіз болмайды. Еш нәрсе егесіз болмайды. Сол нәрсені түсіндір. Бұл табиғат бұл. Мақлұқат әлемдегі табиғат сол. Алладан келетін файз пайғамбарымызға, пайғамбарымыздан ол руханиятқа, руханияттан кейін сіздерге. Пайғамбарымыздан пиріміз руханиятқа келді ме, енді хайуанаттарды да оны біреуін сайлап қояды берілер. Сен егесі боласың деп. Құрты құмырсқасында болсын. Бәрінде болсын. Термит дейтін бір құмырсқа болады. Бұл темірге шейін жайнап жеп жүреді. Ол адамдар оған ештеңе жоқ. Ештеңе әсер қылмайды. Не дәрің, не баяғы бір бәлелер қысаң да әсер қылмайды. Ол сондай құлайдың бір әскерлердің бірге әскер. Оған ештеңе де жоқ. Барында менің перім бар, кеч осы жерден десең кетіп қалады. Алла. Менің бірім бар, енді сіздердің біріңіз бар, енді кешіріп қойыңыздар, баяғы жалынса кетіп қалады ол. Оның құртып болмайды ана бәлені. Бұл әзілдер, бұл табиғат, бұл өмірдің, әлемнің табиғат заңдылығы бұл. Ол тек қана саған тиісті нәрсе емес ол. Сопыларға тиісті нәрсе емес ол. Бүкіл әлемге тиісті нәрсе бұл. Сол нәрсені түсінуің керек. Пир керек деген түсінбеп пе? Ол тупойдың тупойы ол. Ақымақ болыпты ол. Өмірдің, дүниенің не екендігін түсінбеп пе? Өзің жан дүниесің не екендігін түсінбеп пе? Өте керекті бір мақтубаттардан бірі болды. Қайта-қайта-қайта түсініп, естіп-естіп түсініп алуларыңыз керек болады. Бірге қол берудің асыл себептерін, міндет керек екендіктерін өткені қандай халаттар. Бәрі жағдайды айтып беріп жатыр берді. Алдындарымыз, молдаларымыз, діндеріміздің, әртүрлі адамдарының хал ахуалаттары, материалды деңгейде қандай біз болып жатырмыз. Ол руханият деңгейі қайтып түсінбей жатырмыз. Руханият әлеміне кіре алмай жатқандығымыз, соны жайлы әңгімелер болып жатыр берді. Сол үшін бұл мақтубат болды. Бірге не үшін қол беру керек екендігін себептерін түсіндіріп беріп жатыр. Яғни біздерде ең керекті басты болатын нәрсе біз әлмісақта Алла менен рабитаға кіргенбіз. Әлмісақта Алла бізге не беріп қойған, барлық беретін беріп, бәрін жеткізіп қойған. Қазіргі уақытта біз нәпсі әлеміне кіріп кеттік, соның бәрінен ажырап қалдық.
Эн кайтуу үчүн албетте сол жол менен арка жол менен баягы пирге кол берүү, пайгамбарыбызга иман келтирүү, Аллага иман келтирүү жолдор менен биз сол жолго кайтып барганыбыз мүмкүн. Баура баура пир сени охир худоя еткерур. Хизметини яхшы кылсаң муддаога еткерур. Рахматан лил аламиндик падишога еткерур. Amr bir birlen kelib sen Mustafa. Bir musibatlar. Bismillahirrahmanirrahim. Yakın abi. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu ve selamu ala Resulihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. El-Maktubu el-Hadi ve Sittun. 61-ci məktub ilə Seyyid Mahmud Aydan. Seyyid Mahmud Hazretlərinin zəvvəl burada. Bittahridi alə sohbəti şeyhil kamilil mükəmmil. Suğa səhru bayanında. Və mə yünəsibu zəlikə. Yəni, soğan baylansıda fəsələlə. Bismillahirrahmanirrahim. 61-ci məktub atıqın. Seyyid Mahmud. Deyən zatqı cəhəlb atıqın ikin. Fitaqzir alə sohbəti şeyhil kamil mükəmmil. Şeyh-ül Kamil adamlarla da kemalatka getirir biletin bir pirdin sohbatına bir kol verirdim şakırı bayanında. Yani nakız Ali Pisiv Yetisbegen adamın sohbatından karşı oldum sahtan oldum bayanında maktubat ekin. Kamil insan. Mükemmel insan. Deyin sözde münasenetlerini düşünmüştür. Birdeki asasın dolup oturan mağına Allah'dan geledin faiz kayaktan gelip atır deyenler seni düşünmek gerek buladı. Bizler Allah'dan faiz alıp atırmış. Bizler. Bayrılık adam. Şeytanım olsun. Ya kafir olsun Allah'ın la havle ve la kuvvete illa billah aliyyil azim. Allah yalnız. Allah yalnız. Oldu. Her kanda la havle diyen söz hiç kanda bir nesi özgür bir kuvvet bir sende bir kişkinde bir özgür hasıl olmaydı la havle. Bir halattan ikinci halattan. Bir cahidatın ikinci bir cahidatın özgürlüğümeysizdir hiç kaçan. Öyle kuvvata. Hiç kendi bir kuvvet kimiydi. Berlik Allah'tan gelirdi. Çünkü İzi Allah'tan kapatkandan ki bir mağana tünür diyen gerek buladın derse. İkinci mağana tünür gerek buladın derse. Allah tebarakta. Etiullah, etiurrasul ve ulul emr minkum diyen ikinci ayette. Allah sol faizleri kayaktan geliyordu. Allah'tan geliyordu. Allah'tan geliyordu. Şimdi Atev Resul deyince Allah'ın faizleri bizge alıp geletin bunlar buladı. Tikeli yemeydi hiç kaçacağım. Şimdi tikeli hiç nasıl hiç kaçın yemeydi. Allah bu alim varlığı be. Allah'ın samad oldu. Ben yeliydi falan bir uğrattı. Baldı. Allah'tan tikeli hiç demedik yemeydi. Demek Allah'ın tevkili yapımlarına gel, zan boyunca faktazat-ı hikmetu ey Resulü Resulü'n liyakuna vasitetin baynal hak ve mahluk. Kalk ben mi? Mahluk da Allah menen mahlukatların arasında vasite buluşun, köprü buluşun elbette bir peygamberlerdi. Allah tanıda malda degen zantılıkta bu maturiye kaydası bu dinin kaydası. Allah mendemin erke onun ortasında bir vasitten de oldu diyen. Bu ayet sarih ayet bu. Peygamber kim buldu? Etkili Kuday'dan diye diyen. Nadandık bu, nadandık. Birinci peygamberimizden geldi. Birinci peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kamal mükemmel bağlandı. Ki ta'in-i avval cevhar-ı hakikiyye, cevhar-ı kudüsiyye bu bağlandan ki o oğlunuz mahlukatlıktan çıkıp gidiyordu.
халыққа қосылып болмайды да, ол жоғарғы өлшеу болып болады. Тікелей әлемге байланыспайды. Енді Алла Тағала жаратқан пайғамбар мұнан тамыр әлем, руханият әлем жаратылады енді. Пайғамбарымыз амалын әлемге тараттыру үшін руханият әлем сонан соң улул әмрі минкум деген аят келеді үшінші. Әмір егерлеріне, руханияттың егерсі деген сөз. Алланың әмірін енді әлемге жеткізіп беретін деген сөз. Әмір егерлер руханият елегісі. Руханият әлемі толдырып тұрады, сені әр бір клеткен руханияттың әмірінде тұрады. Әлемнің әр бір кезі, шайтанның әр бір клеткесі, дүниенің ауаның әр бір нүктесі Алланың әмірінде тұрады. Бір ел Алладан пайғамбарымызға, пайғамбарымыздан руханият әлемге келеді. Бұл низам, бұл қанун, бұл қайда, иләхи қайда Алланың әрі. Соны айтып отырып еді. Шейхіл Камил мұкаммалдың сұхбатына барды. Сонда кәмілді тап. Оттағы илейл осыйлы деген аят имені тұған кеп отыр еді. Тікелей байланбайсың, қабылын сән табасың, соның етегінен ұстайсың, содан кейін сол әлемге кіресің, өйткені Алланың патшалығы бар, пайғамбарымыздың патшалығы бар, оның да өзінің егесі бар, руханияттың патшалығы бар, оның егесі бар. Дүниенің патшалығы тұр ғой енді. Оның егесі бар. Тасауыр қып көрген сен, мемлекетсің, патшаң жоқ. Әкімшілік жоқ, милиция жоқ, армиясы жоқ. Оны мемлекет ол. Сенсіз қиялыңыз ие ма? Сон үшін Алла Тағала, сол бір, сол халық мысалы, Қазақстан халқы, Өзбекстан халқы, бір патшаны сайлайды. Өздерінің рухани еркіндіктерін бір патшаға тапсырады. Сон үшін патша халықтың, қазақ халқының әр уағының егесі тұрады. Сол әр уақтың егесі патша болғанда үшін армияда, милицияда, министрліктер бәл соған бағынады. Көріп тұрсыңдар ғой, бұл реалий нәрсе, бұл нәрсе. Сон үшін әр уаққа бүкіл әлем бағынуы керек болады. Бір патшалыққа бағынған қалды. Сон үшін үйде еркісі патша. Әйел кісі патшалық болу, үйде болу керек, одан патшалық болу керек. Бұл низам, бұл қануният болады. Соның үшін ол баяғы руханият әлемге кіруі үшін сенде алым бар, басқа бар, әлім оқып отырсыңдар. Жетістің, жеті араб тілін кәммәл баяғы араб сауаттарын жұрдың. Баяғы руханиятты аламыл әмірді сен керек қылмасаң болды руханиятты келмейсіз. Жоқ аяқы жоқ. Бәкім барым соғырады. Мен маты бейғайты айым, Әйәті матамайтадын жәлетін. Мән еқлау ядау ани таат илейселеу айналау жәту. Қолында бір перге барып та, бағым басын, ибадатың елмін сағым құжет көтпейді. Дәйлілік көтпейді, бақ Аллах арқы кетесін. Мән ла шейху шейху, бері жоқсың, бері шейтан. Бұл не үшін керек болады? Бұл бұғын сондай. Руханият әлем, кәміл инсан әлем, Алланың файызын әпкелетін. Пайғамбарымыз келді, сахабалы сахаба болды. Сол пайғамбарымыз заманында мұнафиқтар болды, білесіздер ме? Алла атеизм мұнафиқтар шығарып отыр. Пайғамбарымыз сенім дейді де, бірақ сол пайғамбарымыздың қалбына кіре алмады. Пайғамбарымның жүрегіне кіре алмады. Пайғамбарымның артынан намаз оқып отыр, аяттарын оқып отыр, Құрандарын оқып отыр, өзіне бір мәйімесі мақсат болды. Сахабалармен бірге араласып жүреді, пайғамбарымызға жақындай алмады осы. Қазір жоқ дейсіңдер ме мұндай? Пайғамбарымыз заманында пайғамбарымыз көріп тұрып, мұнафық болып тұрғаннан кейін, сол мұнафық деген сөз сол руханиятқа қосылады. Пайғамбарымның әруағының ішіне кіре алмады, руханиятының ішіне кіре алмады, пайғамбарымның назарын таба алмады. Аллаһу акбар.
Сендер мен камил мукаммал деген сөздің мағынасы бұл уасиетті сендер Алла мен ортадан бір камил инсан тұру керек. Енді Алла мен байланысы жоқ. Адамдар көріп тұрсыңдар көп. Мен сендерді еш кімге сенбеймін. Дүниеде бір пірі жоқ молдаларға сенбеймін мен сендер. Сендер қазір пірімді берген аманатсыңдар, мен сендер еш кімге тапсыра алмаймын мен. Өзім жете осы нәрсені алып келмеген жерде сендерді алып қашып отырмын мына жерде. Тісімнің кеуінде осыларға бір нәрсе түсінсін, бір руханиятты білсін, әр уақытты танысын. Әр уақыт деген нәрсені танысын деп мына жерге келіп отыр. Соның мәселесін айтады. Шейхул камил мукаммал деп ол бермесең, бекар боссың. Соған сендерге тарғып қылып отыр. Енді баяғы нақыс бірге қол бермеген руханият түсінбейтін, әруақ әлем түсінбейтін, аят хадистер оқып болғанда толып жатыр. Сен көріп тұрсың ғой сенді. Ол Хазірет Әлиден кейін заман басталды, сондай басталды. Толып жатыр. Ондай жарда сақтаныңдар. Мына біздің сендерге беріп отырған насихатымыз. Өздерінен кейін де бала шағаңа болсын, кімге болсын. Мен молда, мен ақыл елім алып келдім, мен пірімді сабақ алып келдім деген екен, осы нәрсені түсінгін сен. Оны түсінбесең бекар сен тіліп отырған. Рахмет, бері бергізсер. Жазақакум Аллаху субханаху, зиядата фи талабихи, вал иштинаба ан кулли ма юнафи хула иля ал-матлаби, фи хурмати сайдил башари ал-мухаррари ан зайдил басари, алейхи ва аля алихи салавату ва таслимат. Аллах Таала сіздерге нәсіп етсін, зиядата фи талабихи. Өзінің талабында артуды, талабының артуына. Валиштинаба ан кулли ма юнафил усула иля ал-матлаби. Және талапқа жеткізуге қайшы болатын, талапқа жеткізуге тосқауыл болатын әрқандай нәрседен сақтануды сіздерге нәсіп етсін. Ва хурмати сайдил башари ал-мухаррари ан зайғил басари. Адамзаттың сайиди болған пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның құрметіне сондай пайғамбарымыз ки мухаррарун ан зайл басар көздің тайып кетуінен де азат болған, көздің тайып кетуінен де сақталған пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның құрметіне алейхи ва аля алихи салавату ва таслимат. Оған және оның жанұясына салаваттар мен сәлемдер болсын. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Разақакум Аллаһу субханаһу. Алла сіздерге нәсіп болсын, рызық берсін, рызықтандырсын, зиядата. Артықтықты зияда артық болуды фи талаби Алланың талабында, Алланың жолында, Алланың іздеуде, Алланың ризалығын табуда, пайғамбарымызға ризалығын жеткізуде, руханиятының назарын түсуде, бидің камірлерінің назарын түсуде, Алла тағала зиядаттық зияда артықшылық берсін. Валиштинаб және сақтануды Алла сіздерге нәсіп қылсын, нәсіп қылсын. Ан күлле ма юнафил вусул иля матлаб. Мақсатқа жетуден сіздерді қайтарып тосқауылық қоятын, қайтарып қоятын барлық нәрседен сіздерді Алла сақтасын. Пайғамбарымыз Сайдул Башар адамзаттың сайды қожасы, ұлығы болған пайғамбарымыздың құрметінде Аль-Мухаррар ан зайғил басар көздің адасушылықтан да сақтанған пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям құрметінде сақтасын. Алейхи ва кісіге Әл бәйті, әл бағлы шаға сынау ұшпақтарына, пайғамбардың ниетінен жүрген әл бәйт деп сахабаларында айтады. Хазірет Билалда айтады, Хазірет Салман Фарсина айтады, камыл инсандарда әл бәйт деп айтады. Соларың бәріне салаваттар сәлемдер болсын. Сонда еді, Алла Тәбарак Тағала маған сондай бәрі бұл дүние болғандан кейін біздер нәпс әлеміне кіріп кеткенімізден кейін бұл нәпс әлемі ғайрул мағзуби алейхим лаззалин адасушылардың Алланың қаһарына жолыққандардың әлем болғандығы үшін дүния ва ма фиха мәлъунатун дүния дүниенің ішіндегі барлық нәрсеге Алланың қарғысы бар болғандығы үшін көріп тұрсыңдар. Әшейін бір жаман келіншек сені жүрегіңді жаулап алады.
болчу аңашып болдум деп жүрө берсин. Ашейин бир материя сенин жолу болот мен. Бийликке ээ болом керек, парламентке чыгуум керек, мен андай болом керек, мен мындай болом керек. Өмүрүнүн баарын соган кылып отур. Намаз окуу, ибадат кылуу деген нерсе ул кыялына кирмейт. Не үчүн? Сол дүйнөнүн өзү сиздер жашоолор. Айыл кисинде кисизде өзүнө жолу болот. Айыл кисинде да эркек кисинде бир-бирине тартым кууттар турат. Ону гармон деп коёт элди. У кала кала мы бул ген адамзаттын табигатында. Эркек айылды өзүнө тарта баштайт. Ого мен паленчеге ашык болмун, паленчеге деп. Айыл өзүнө тарта баштайт деген сөз. Эки кубат бар. Материал кубаттар өзүнө тарта баштайт. Руханий кубатты өзүнө тартуу керек болот. Биз руханий кубаттын өзүнө тарткандыгы баягы шарият куран жаттагандарыңыз, шарият илимдерин үйрөнүп аткандарыңыз, араб тилин үйрөтүп аткандарыңыз да тартылып атыр. Тартып атыр. Бирок бул өзү жеткиликтүү эмес. Энди руханият элемине де. Оно шарикатта ошон үчүн төрт кубат бар. Материалдык кубатыбыз бар, руханий кубатыбыз бар, пайгамбардын ордунан болгон кубат, Аллахтын исим сыпатынын тажалиятынан болгон кубат бар. Оно шарикат, тарикат, марифат, акыйкат деген сөз. Сиздерге эгени пайгамбарыбыз заманында мындай эле айтылмайт. Тарихат, шариат, маригат деп айтылмаса да ол басқаша көрүнүштө айтылып отур энди. Мираж деген көрүнүштө айтылып отур. Мираж деген көтөрүлүш. Энди миражга чыгуу үчүн дин боюңду, денеңди, болмушуңду басқа бир болмушка ауыстыруу керек болот. Сахабалар Жабраил алейхиссаламдын дарсы сабак алды ма? А сен биз неге алмайбыз биздер? Не деген сөз бул? Пайгамбар сахабалар эми башка бир болмушка периштелик болмушуна оосуп отур. Мирожго чыктымы? Башка бир болмушка оосулуп отур. Сол болмуш бар, азелин бар. Пайгамбарыбыз көрүп турму? О жерде Жабраил алейхиссаламга келди да пайгамбарыбызды көрүп тур. Пайгамбарыбыз көрүп отурганда алар пайгамбарыбыздын көрүү менен, пайгамбарыбыздын назарына ашык болгону менен аллалык болмуш. Алла. Мансур халлажын анал хак деген кубатында тур. Периштелик кубатында тур. Өзүнүн руханий кубаттарында тур. Аны просто кийинки алымдар сон бөлүшүн. Бул шариат, мына бул тарихат, мына бул марифат, мына бул хакыйкат деп бөлүшүп отур. Бул сенин табигатың, сенин Алладан берген болмусуң. Эл-Мисахта Алла Табарак Таала сен качан деп берген мусулманмын дегенде, Эл-Мисахта мусулманмын мен. Алла фитратта мусулманмын деген сөз маанис, фитратта Алла сонун баарын саган берип койгон. Ал кийинен сенден пайда болот нерсе эмес ал. Ал азелде саган Алла сондай Незмеркен ини жаин фил арды халифа мен адамзатты өзүмө халифа кылдым деген сөз ул азелден берип койган. Алламал асма куллаха адамзатка баарлык исим сыйфаттарды илимдерин үйрөтүп койгон азелден Алла сага илимдерин берип койгон. Материал илимге кирүүбүз менен ананын сүтүн ичип ананын алисин эшитип ошо дүйнөнү көзүбүз көрүү менен ананын баары эсиги жабылды коёт. Аналардын баары эсиги аналар истемей калды. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям сахабалар да сондай мушрик кафир болуп кетти 360 буттулар. Пайгамбарыбыз колго алды ийиси менен аналарды. Башка бир элимге Хазреттер кылыч көтөрүп келди го, эл Хазрет Омар. Дасталды Мухаммад, мен сени өлтүрүүм керек, сен айтты. Халктын арасына, агайын туускандын арасына сени белгилүк салды мен. Сени өлтүрмөсө болмай, тынчтанбай дегенбиз деп. Келби Хазрет Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям бир назар кылып кетти. Анан башка бир элемге кирип кетти го энди. Отурган жеринде
Canım kurban olsun, ata-ananın canı kurban olsun. Ya Resulallah dediğim sözü sahabalı aydı. Niye biz yürek etmemiz? Sahabalar dediğim sözü de aydıken yanım yetmedir mi? Üçkeni ol. Bayağı peygamberimiz canının asli kendiliğin. Anasının da canı peygamberimizin kolunda kendiliğin. Ya atasının canı gözünde canı kurulan deyken bu canının aslında cilt parandığını söyledi gözü göz oldu o zaman. Canım kurban olsun atı geçeyim canı kurban olsun deyken canının aslında bırak çıktı olur. Sol sözün gözün manasını işin için batırın yok. Bunu sizin için biz açtılmayız o sözü. Yani niye hazırlı zaman da açtılmaydı. Ayta almaydı o yüzden ruhaniyetle girelmeydi. Pürü bulmaydır. Kamil insanlığa kol verilmeydir bunlar. Sündürmeyen de. Buna verdiğin ayakta aslan topuları öz tavuk yaptı mı? 300 yıldan giyin indirilerin bir parastarına alıptı mı? Akmak bunların böyle. Ya okuyayım ben işte. Kaç şarafa. Kaç şarafa. Maktubu kumul şarifu bi usulihi. ولما كان منبيا عن الطلب والشوق ومشعرا بوجود الهيام والظمأ والذوق كان لدى النظر مستحسنا جدا فإن وجود الطلب مبشر بحصول المطلوب وحصول الهيام مقدمة الوصول إلى المقصود قد شرف مكتوبكم الشريف سيدن شرفت مكتوبنز بزده شرفت تندرده دي bi usulihi bizge yetip geluw menen olamma kana munbiyan ani talabi ve shauqi bu maktubunuz sizdin talabınızdı jäne shauqınızdı sağınışınızdı mungunuzdı bildirgendigi üçin wa musharan bi wujudil huyami jäne qatty ghaşıqtyqtyn bar ekendigin sezdirgendigi üçin ozzamai wa zawqi jäne qatty шөлдің Аллаға деген шөлдің ішкі мақсұтқа деген шөлдің және зауқтың бар екендігін сездіргендігі үшін кана лада назари мустахсанан жиддан бу менің назарымда өте әдемі болып көрінді ол мактубыңыз деп айтты байна вужуда талаби мубаширун би хусулил матлуб өйткені талаптың ізденістің бар екендігі ол ізденілген нәрсеге қол жеткізуді сүйіншілейтін бір көрініс. Ва хусулул хиями муқаддиматул усул илал мақсуди. Яғни ішкі махаббаттың, ессіз махаббаттың бар болуы бұл мақсатқа жетудің алғашқы қадамдары екендігінің алғашқы қадамдары болып табылады. Жазакаллах. Қатшарафа. Мактуб окуу шериф сиздин шарапатты катыңыз бизге жетип келди. Ошол шарапатты болду менен бусул ия сокатын келген биздин өзүбүз кылды. Сокатыңыз бизге шарапат алып келди. Ия, бул кеше буна ий барып ишке келип зиярат кылып баягы аманаттарды зиярат кылып болдуңуздар. Сол аманаттардын өзү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын несі кабаның есіге дегенде жерде жүру болсын сол шарапатты болып қалады соның несіне түсіп келеді не дейді ол ана асай пир бажай пир пирдің асасы пирдің өзі мұса алейхиссалам көшеден бір ағаш тауып алып шаршады сол аз ағашқа енді мұса алейхиссаламның пайғамбар нубуатты нұр өтіп кетеді ғана болды өзден болып отыр бүтін фирауынның 80 мың әскері ұрып шықты ғана кереметтерді көрсетті енді аналарың ес шығып кетті деді ана әжем бір жаман таяққа мұса алейхиссаламды бір шарапат өтіп кетті енді пайғамбарымыздың шарапаты бітпесін бе енді кабаның шарапаты өтпейсін ба аналарға әлбетте өтеді түсіндім сол үшін баяғы асай бир баяғы бир енді содан мысалды баяғы біздер
yastığımızdan eşitken Fakhreddin Razi pirimiz yani son üç ya mükemmel bir zamanlar yani o kısmı yetiyordun alın boğun imiz. Su içtip yürüyüm bayağı kişkinde ya sopular kayırdı elin boğun egen bir ünlü yalıp he devanı Allah'ın varlığının haklığına kanca hücretin var dedi ki Necmettin Gülü'ne. Biz de bitti hücret. Allah da desin, ben de mın hücretim var deyip. Onun da yerine bir mastık halat değil mi? Yani bir sonunda bir mastık halat da, eşik bir halat da suydu, bayit koyan değil mi? Ölür vaktinde bayağının bayarlığı, elmenin bayarlığı. Öldün dediğinizde, uçtun dediğinizde. Komağa kırdan uçup bırak. Pamit, zahına, mıyanda senin kazı alıp oturma eminle, mende saktan bulat. Üç gün vaktinden beri süt, üç gün uçup bırak. Yok. Şeytan iman Allah'ın da oturduğundan Necmi'nin kubuğu, Necmi'nin kubuğu birimiz asasın cibidir. Asak görüp, ananın kaytattan tiriltirip, ananın ilimlerin bağırlığın alem elemini, Kudüs elemini ötküzüp, ruhaniyatını ötküzüp, kalbini ötküzüp, ergini gelsin, onda celalana gelin. Sonuncu ilmin bir divananın bir asasının kısmeti olmağın, canımada degen ekin. Bana bu şarapat edildiler. Son için bayağı bu şarabattanlık sizlerimin, sizlerin maksimumuzdan şarabattanım adı deyken sözün mağanası Hazreti birimizin her bir niyesinden bizler şarabattanımız. Cürstüsünün şarabattanımız. Sonunda birimizin nazar topu, birimizin ustakan nersesi boladı. Devrin oğuzu ruhaniyatı silahatın. Edep saktağandın. Her vakti tanıgandığın gibi. En iyi yaptı. Anan da biz koyup koyduk. Peygamberimizin her vakti o degen her şeyde. Sonra bayağı yaratıklı oturuz. Kişi Moskova'dan bir ayel kep kaptı da yani onu yata bak öttü. Ne yaptı bu? Ne yaptı buna yerde ne yaptı? Bu ne ki yaratıklam de bayağı mıyı yetmeye durdu yani onu. Onun için Allah'a şeyin bir nesi ol, bir taas yapmamız ama ya bir nesi ol. Biz demeydiğimiz, mananın canı var mı? Diyemiz, mananın canı var mı? Dünyada her bir nesi ruhaniyetin bir nüktesinden duradı. Her bir nüktede, her bir nüktede Allah'ın isim sıfatlarının kuvvetleri duradı. La havle ve la kuvveti. Allah'ın emri durar. Allah'ın emri olmasa bunu aşkı aşkı bulmaydı. Allah'ın kuvveti olmasa bunu da bulmaydı, bu durmaydı şimdi de. Onun için Allah'sız yer yoktur. Hazreti Ali var. Kudayı gördün mü? Dedi. Kudayı görmeyen yer, kudayı yok yerini bana görsetip versin degen degen. O sıkıldı. Allah'sız alem olmaydı. Onun için lübbe her kanday nersede Peygamberimizin evveliler, Mustafa nersede قد شرفكم قد شرف مكتوبكم دي بنا شرفات بير ماغان زين مكتوبوز اش شرفات مكتوب ماغان شرفات بير بي وصوله وزن جيتيب كيلو مين بيزدير سوندي بير حالمزي өзгертирди ولا مكانت منبئان ان طلب بيزگه سول سبب болду شوق талаптан شوق аллага ишк болуудан соган бир Nur alıp geldi. Kalbapın niye alıp geldi? Bunası uçup çıktı. Kabar verdi sonradan. Maşiran bir vücudun hiyap. Işıktın varlığına soğun bir şiar buldu. Soğun bir nur yandı. O zaman va şangaktık. Işıktın şangaktığın bahsettin. Zavuk Allah'a aşıktıktın. Aşk boluduktun şiarını. Tuğunu alıp geldi bizlerge. Kana ledeyi nazar müstahsinan bizim kasımızda. Bu eyimi ötti bir sulu jaksın her şey oldu de bayağı. Bir kattın kelip oturan katkı sonuçalık bir aşıktın adamlar değil mi? Lazan diyor. Fayna vücudu talep. Ama başlıyorum bir kusur matlum. Bayağı talaptın var bolu. Maksatka jetisudun kabarçısı ol, süyüncü bir süyündürücü, süyündürücü ol, başarat beredi. Husulul hiyam, hiyam
баягы ышыктын хасыл болууна сүйүнчүлейт саган. Әл мұқаддам Расулул ил мақсуд. Мақсудқа, мақсатқа жетуден әуел сол ышык келу керек болады. Сенде бір қуат, сенден бір тартылыс, ышықтық тартылысы пайда беріп, содан біздерге башарат беріп, соны сүйіншілеп кеп отырған бір қат болды біз баған. Бұл қаттың баяғы сөздің әдемілігін көрдің ба? Бір керемет қылып, әдемі жеткізіп беріп отырды. Ышықтың бар екен деген адам кішкентай бір қаттан, кішкентай бір нәрседен, кішкентай бір баяғы пайғамбарымыздың қылынан сендер бір шарапаттанып, соны кеше барып зияратқа келдіңдер. Жүрдің бәрі нәрседе Алланың пайғамбарының нәрседе бұны көрмесе енді. Көрмес, түйінді көрмес деп қоямыз ғой енді біздер енді. Ештеңе ақыл жетпейді адам боласын. Біз аталарымыз тамақ жеген екен астынан жалап қояды. Ол жалаудың өзінде, сол жалаудың өзінде 40 жылдың азабы, 40 жыл тағы деп атан сауабын, тамақ жеген ол деп отырған жоқ. Ана ауқаттың руханиятын сыйлағандығы үшін, ауқаттың әруағын сыйлағандығы үшін, ауқаттың әруағын сыйлап отырғанда, Алла берді бұны, Алланың маған берген бір нияматы ғой бұл құлай, нияматы ғой деп түсінің хазыл болғандығы үшін, аны жалап қойғандығың үшін, соза реже, сауап берді. Күрдің кішкентай бір нәрседен, өте үлкен бір нәрселер сен көре білуің мүмкін. Иә. إن طلبت تعطى وإن لم تعطى تزاد عزيزлердин бирөөсү айтты дейди эгер талап кылсаң саган берилет талап кылган нерсе берилмеген жагдайда да сен талапта артасың саган талаптын артуу хасыл болот ээ бир өзгөрүш байлат бир хал өзгөрүш жазып өзү болот дейм فينبغي أن يعد حصول دولة الطلب نعمة عظمى сол үчүндө Бұл талап дәулетінің, талап бағының хасыл болуы, бұл ең үлкен нәмет деп есептелу керек. Ең үлкен нәмет деп білінуі керек. Бұл юхтар аза ан кулли ма юнафиха. Және де бұл талапты, бұл талап дәулетіні, талап бағыны кеткізетін әр қандай нәрседен сақтану керек. لئلا يتطرق الفطور إليها بو талапка әлсіздік келіп қалмас үшін мен غير شعورين сезбеген халде وكيلا تؤثر البرودة في تلك الحرارة яғни де бұл ыстықтыққа бір суықтық әсер етіп қалмас үшін иә қала адам айзату ұрайзілерге ұлықтардың бірі айтқан екен инна Ин талап та тоқта. Бір нәрсені іздесең, аласың сен. Мен талабы ойыда. Кім талап етсе, соны табады. Аласың сен. Ин ләм тоқта, түзады. Агар таба алмаса да, бірақ бір нәрсе бір өзгеріс, сенде бір зияда бір нәрсе сезім хасыл болады енді. Ізденгендігі үшін саған Алла бір нәрсені басқаша бір нәрселерді береді. ينبغي يعد الحصول دولة طلب نعمة عظمى سنشن ساغن كيرك من ديت تم دا كيرك بولا دا سول طلب تم دولة تم سين دا بار بولون وزا الله نقول كن نعمة ديب يسيب تهون كيرك بولا ويحترز من كل ما من كل ما ينافيها بل سوغن نرسل سون جوق بوزن سون كيتكس بوزن سول سيزم دير كيتكس بوزن بل نرسل زقتانون كيرك بولا لا يترك فطور саған бір зияндық кеп қалмасу үшін илеха сол талабыңа бір зиян кеп қалған мен ғайры шоғын сезінбей тұрып білмей тұрып соған бір зияндық кеп қоясың кеп қалмасу үшін кайла туасырал бруда фи тилкал харара сол талаптың ыстықтығы харараты талаптың жоқшындығына талаптың бір суықтық кеп қалмауы кеп қолынан әсерленіп қалмауы үшін сақтануың керек болады ومعظم أسباب المحافظة عليها هو القيام بشكر حصول تلك الدولة لئن شكرتم لأزيدنكم يعني ده بو طلبت ساختب قلودن إن ملكين سببترنن سول دولتن طلب دولتنن طلب باغنن بولغандығына شكر ايتو الله تعالى айтады لئن شكرتم لأزيدنكم егер شكر айтсаңдар мен сендерді арттырамын деп нематын
Odamam iltija yani her daim Allah Teala'dan jalınudu devamlı türde kılıp duru, jalınıp duru Allah Teala. Ottada ruhu ile Cenab-ı Kudsil Hakkı Celle Sultanı. Yani devamlı türde Allah Teala'nın Allah Teala'ya jalbar duru gerek bu arada. Hatta la Muazzam al-Esbal muhafazat aleyhi. Енді ең соңы баяғы талапты сақтап қалатын себептердің ең үлкен, ең ұлғы әл-мұхаффазат алейхи соны сақтап қалатын ол қиям бе шүкірін. Аллаға шүкір айтығы менен. Шүкір, шүкір, шүкір. Мұсылман бап қалғанымызға шүкір. Пайғамбарымыз үмір бап қалғанымызға шүкір. Пейірім бар деп қалғанымызға шүкір. Бұлыңдар дейді. Бе шүкірін. Хұсулын тілкенде сол талаптың сенде бар болғаны шүкір. Ләлі, ләйін шәкәрдім, ләжеден айат кәріп, әгер шүкір қылдың ба, иманда, талапта, сенімде күшейе бересін, шүкіршілік қыл. Одағы мәлілтеге Аллаға дайым жалынсын. Бешер аман, мен бешер аман. Хәмі жақсы мен жаман деп, тәзіру әлі Жанабы Қандасылы, Хақ Субахан Жалы Султанау, тәзіру жалынып баяға. Өзін бешер әкіл, өзін жалын тұру. Аллах Тебарак Таала жанамы Куддус дүниесіне, Куддус тағына, ұлықтығына сен Хақ Тағалаға жалын тұрың. Жәлел Султаны, ол Султандығы дүниенің бәрін жағылып тұрған Аллаға да жалын тұрың. Хатта ла юсарифа уәжа талап, талаптық сенден кетіп қалмастығы үшін. Не? Хатта ла юсарифа уәжа талабихи ан каабати жамалихи ла язали. Бұл талап талаптың беті қайтып кетпес үшін Ан-Кабати Джамалихи Ла Язали Аллах Тааланың Жамал Каабасының әзәли болған Жамал Каабасынан қайтып кетпес үшін. Фаин лам татайяссар хақиқатул илтижа ва тадарру янбаги ан ла юқассира фи суратил илтижа ва тадарру. Егер де жүрекпенен шынайы жалыну жалбарынуды қыла алмаса да ең болмағанда жалыну жалбарынудың суретін қып қою керек болады. Фаин лам тапку фатабакау. Егер жыламасыңдар да онда жылаған секілді қылыңдар өздерің. Деген хадис. Баянун ли хазал маана. Бұл хадис мына бұл маанаға маананы баяндайтын сөз. Хатта ла юсарриф ала уәжх талаби талабының беті сендерден қайтып кетпес үшін Кабатул Джамалул мәңгі назар қыл, мәңгі жамалы көріп тұратын Алланың Кабасынан талап қайтып болмастық үшін. Фаин лам татайяссар хақиқатул илтижа ва тазарру. Шын хақиқи қалбың менен Аллаға жалынып, илтижа қылып Құдайға жалынып, жүздеруден сен нәсіп болмаса, суреттен болса да, тіліңнің ішінен болса да, өтіріктен болса да жалына бер. Сол үшін байланып қалса, Алла тәбділіп қалса ештеңе жоқ. Қожа көрсінден болса да жалына берші. Фаин лам тапку фатабаку. Әгер жылалмасаңдар, онда жылауға құсаған өзіңді жылатып көріңіздер, өзіңді жылатып ат қылып көріңіздер, бешара қылып көріңіздер. وهذه المحافظة إنما هي إلى زمان الوصول إلى الشيخ الكامل المكمل. من أبو طلبت سختو أول كامل және басқаны кәмілдендіру, басқаларды кәмілдендіру үшін бір пирге жеткенге дейін болады бұл сақтауға әрекет қылу. Сумма бадал усули илей ла шайа алейхи сива тафвиди джамии мурадатихи илей. Енді пирге қол жеткізгеннен кейін, пирге жетіп барғаннан кейін оның мойнында тек қана өзінің бүкіл қалауларын пиріне тапсырудан басқа іс қалмайды. Ва каунихи кәлмейіті байна едайл ғатсал. Және өлік жуышының алдындағы өлік секілді болудан басқа нәрсе іс қамайды оның ойында. Ләдейі. Ол фәнау ләуәлі ол фәнау фи шейхи. Бұл фәнаның біріншісі ол пирде фәна болу. Ойакуну хәдәл фәнау
vasilatel fenai fillah. Bu pirde fena bolu, ol Allah'a fena boluğa vasile boladı, sebepçi boladı. Bu bayan lihazıl mağına, yasa bayağı özün cilat, özün özünde cilatı koksa, deyin son bayanları bayağı saktap kalı için dedi. Vahazıl muhafazatı ima, innama hiya ila zamanı rusul ila şahirlik kamilin mükemmel. Bütün özünde bayağı ıhlaslarında, şavuk zavuklarında saktap kalı, bir kamil, kamalatka jetkizu işi, pirge, Kol bergen zamanga şeyin sonday kılıp turuñdar özün hareket kılıp Allah'ın alıp. Sonra ondan keyinçe ba'dal usulü ileyhi la şey aleyhi sival tafviz jemil muradatı ileyhi. O kol bergenden keyin senden bu kül özünün maksatlarını, murat maksatlarını bärini perine tapsırıp koyu. Boldu. Sol sağan jetkizat. O kavnuhu kalmayit. Perin alında bayneye deyil gassal ledeyi. Gassalga ölgenden gelen gassalın koluna özünü tapsırdın mı? Hareket kılmasınız mı? Ben anda kılıp, yok anda kılıp tapsırgandayım. Meyit ölü gassalın koluna tapsırgandayım. Meyit özlerin, pirleriniz tapsırgandar. Fanaul avval, avval fani bolu. Avval özünü yok kulu. O fanaul fi şeyh. O şeyhin pirine tapsırın beni, men yok bu. Ne istiyorsun? Ne men yok bu? Pirim var. Ne istiyorsun? Her bir sözüm. Pirimiz sıkpatı olsun. Biz yok biz pirimiz sıkpatı. Fena fi şeyhşi. Pirine yok bulu da. Yakun al-hazal ufana vasileten vasiletil fena fillah. Allah'ın yoluna fani buluğa sebepçi buladı. Bu nasıl? En kirekti bayağı bir kol bir oldum. Sebebin sizlerge tüsündürüp atırsız. Bayağı bizde bir ışık, muhabbat, Allah'a degen ıhlas muhabbatımız, Allah'a degen imanımızdı. Bizler kalındayı basa da, kayıtlı yol boğulun basa da, saktap kalı, şükürçülük kılı, Allah'a canlı, Allah'ın nimetlerin bir ruhu degen derselerde oylap, şükür gelip durunuzdur. Tabi bir pirge kol yetkizgin geçin. Pirge kol verdin mi? Aldın yani özün hareket kılıp oturayın. Birge kol verdin mi ne payda buldu? Birge kol vergenin ki pirin ruhunu yatsan kümek beri dursun. Pirin nazarında durasın. İlkisi akşası var, başkası var. Özüm isteyin. Kuyu yok. Bazara baratı kalağını alabilir. Bırak kuyu ışıkkandan ki onda yıkılalmaya kaladı o. Ötken kuyunun Nazarı kuyum ruhaniyatı ananın her yerde kontrol etip otur. Kuyum razı mı ki? Razı olamaz ama alsam ne deydi? Almasam ne deydi diye kıyal o avtomatikski ana kuyumun ruhaniyatı aurası deyip koyamaz mı? Sonra kontrol tutup otur. Birge kol verdim der mi? Oldu. Çoğun tapsırın der mi? Derdi. Pirin var, ne kanun var deyip koyamaz bizdir. Pirim var, pirim var, niye kanım var? Pirim var, niye kanım var? So, pirim var, niye kanım var? De, pirim tapsırım da bayağı bizler. Mektep, radarlarımız, bala şakalar mektepi var adında, izamın tapsırıp atırganda, inistke kireyip atırganda. Pirim var, niye kanım var? Desi bu oldu, biz mühim istemeydi bir nesini yazdı ama işte o zaman bes alıp şakaya salam gitti. O analar kopsandı, bir kerimetleri açıp yazdı. Ruhaniyat. Әлем пир ол ашейін бір адам емес бұл. Сен Россияға кірің, өзің Түркияға кірің бір. Солдаттың алдынан өтуің керек, паспорт столының алдынан өтуің керек, міндетті түрде. Кім болсаң ол бол. Ал паспорт столы өтпей саған еш ама кіргізбейді. Сол пир бұл паспорт стол. Ол солдат сен руханият әлемге кіреді. Осы сен кіре алмайсың. Осы нәрсе дүниенің заңдылығында да тұр, дүние заңдылығында тұр. Бір мемлекеттен екінші мемлекетке кіру үшін өтпей алмайсың. Маражал бахраниал тақиян байнахна марзахан байя бойы. Екі деңіз қосылып тұр, бірақ оны сен анаяқа өте алмайсың. Бір де тамшы суға анаяқа өте алмайды. Илла Алланың ізіне болмаса, руханияттан болмаса. Демек, не түсіндер? Руханият пирлерінің, руханият әлемінің игелері, қожалары. Ен сөйақ кіремін, басқа қыламын деп, перге қол беріп қойында, бол мен зекір қысам өзіме. Соншымыз айтамыз, ал Қазақстанда естәбешілер.
мемлекет колдап отур, баса колдап отур. Ашер жок. Эмесе сендер бул китапты зикирлер кыла берген пайда жок деп бир пир дайындаңдаршы өздөрүңө бир пир таап кой. Сендер кире алмайсыңар бул алемге десең сенбейт сондай. Бүтүн илимди алып жүрүп сонда да иштеген пайда болгон жок. Иштеген хасыл болмаган болгон да жок. Сонун үчүн ал бир камил инсандын бир жерде пайгамбарыбыз хадиси бул. Эй, үч адам болдуңбу? Басы кичкинде казандың ошо неси болгон деп кичине басып болсо да сонун өзүңө бир халифа кылып сайлап кой. Бул хадис пайгамбарыбыз сандай бир жамаатың барбы өзүгөн бир тогон багым турадын бир халифаны сайлап кой деп отур. Бул пайгамбарыбыздын сүннөтү бул. Сахабалардын сүннөтү бул. Албетте бир жага чыгардыңбы сонун бир муну эмне кылып койду? Багым жүрүңдөр, өздөрүң агып кетпеңдерби, бир бириңе багым жүрүңдөр деген амир бул. Ошенген сол баягы жеңистикке жетүү үчүн сонун руханияттын ээги болуу үчүн сол бир адамдын руханиятын өздөрүң тапшыруу керек болот. Бул табият бул, бул хамма нерсе хамма жерде бар. Мына бала арасын көрүп атасыңбы, кумурскаларды көрүп турсуңдарбы? Ана балара деп коебуз, ана эмес перис олардын. Бүкүл кумурскалар араларга келетин фаиз анаган келет, анадан анага кубат болот. Бул табигаттын, жылкылардын, малдардын, нелердин хаммасынын өзүнүн сондай нелери болот, эгелери болот. Түшүндүңбү? Даже коюңуз, коорада коюңуз барбы? Сонун бирөө эге болуп калат, азанда бир теке кетет. Сол текеге балең жерге барып баягы чөп жейсиңдер деген бир сигнал келет. Сонун артынан кете берет аналар. Баарылык сонун артынан баягы тырнага кадар кете берет. Жүдүп жайылып келет. Эч нерсе бирсиз болмойт, эч нерсе эгесиз болмойт. Сонун нерсени түшүндүр, бул табигат бул. Махлукат элемдеги табигат сол. Алладан келетин фаиз пайгамбарыбызга, пайгамбарыбыздан ал руханиятка, руханияттан кийин сиздерге. Пайгамбарыбыздан пирибиз руханиятка келдиме, энди хайванаттарда сонун бирөөнү сайлап коет белер. Сен эгеси боласың деп. Курт кумурскасында болсун. Бәринде болсун. Термит дейтін бір кумурска болот. Бул темирге чейин жайнап жеп жүрөт. Адамда оган эчтеңе жок. Эчтеңе асер кылмайт. Не дарың, не баягы бир бәлелер кылсаң да асер кылмайт. Ошондой Кудайдын бир аскерлердин бири аскер оган эчтеңе деди бул. Барында менин перим бар, кеч ошол жерден десең кетип калат. Аллах. Менин бирим бар, энди сиздердин бириңиз бар, энди кечирип коюңуздар, баягы жалынсаң кетип калат ал. Муну куртуп болмойду аны бәлени. Бул азиздер, бул табигат, бул өмүрдүн, әлемдин табигат заңдылыгы бул. Бул тек кана саган тийиштүү нерсе эмес бул. Сопуларга тийиштүү нерсе эмес бул. Бүкүл әлемге тийиштүү нерсе бул. Сонун нерсени түшүнүү керек. Пир кереге деген түшүнбөппү? О тупойдун тупою. Акмак болуптур ал. Өмүрдүн, дүйнөнүн эмне экендигин түшүнбөппү. Өзүнүн жан дүйнөсүнүн эмне экендигин түшүнбөппү сол кишилер. Окуй бериңиз. من أجل كونك في البداية أحولا لا بد من شيخ يقودك أولا سن من أجل كونك في البداية أحولا سن باستقضى كوزن قريب الغندغوش لا بد من شيخ يقودك أولا بر كيرك بولد سن تراجع باستقضى من أجل كونك في البداية أحولا باستقضى سن كوزن бир нерсени эки көрүп турушулай болгондугуң үчүн лабудда мин шейхин якулу аулан басында сен баштап жүрөтүн бир шайх бир керек болот. Өйткени бизде эки көз бар. Материалдык көзүң бар, руханий көзүң бар. Сен мына жерде калбыңдын түбүндө алланын жаухарынан болгон мендигиң бар. Мына өзүң көрүнсүң, сенде нафс мендигиң тур. Сенде экиде көзүң тур. Материалдык көзүңдүр, һәм руханий көзүңдүр. Сенин руханий көзүң бар экендигинен кабарың жок сенин. Ошон мыйын истемейт сен. Сону айтып атыр. Әуелі сенде екі көз бар, көзің қалай сен?
Bu nesi ilk kurup durabilirsin. Son için evvelde birbirine kol verirsin. Ana ilk gözünü münağın kosasın da gözün diyeyim de gelinden gelsin. Birbirine kol yol tabasın. Bana pirdin ne için gereği kendinden sizlerge tüsündür. Bir batkan bayan bu. Sözler mi? Osunun için biz sizlerge maktubatı okutup atımız sizlerge. Osunun için biz sizlerge aytayan sizler. Şimdi başka adamlar kop okup atkan. Müdürsün ki gelip atkan. Elim alıp atkan. Bir yerde Arap'tın beri. Başkanın beri. Sözler mi? Allah'a şükür kılınlar. Ya. Yeah. فإن طريق الإفادة والاستفادة مبني على وجود المناسبة بين الطرفين. Расында бу башкаларга пайда беруу немесе башкалардын бирөөдөн пайдалануу ол бир адам эки тарапка да байланган бирөөдүн болууна байланыштуу. Яг эки тарапка байлануудун болууна байланыштуу болот. Иа. Баяғы айтып отырған сөзіміз ғой енді. Файна тариқа ифада тал истифада пайдалану, біреуге пайдалы келтіруінің жолы мәбнин әлі вүйуділ мүнәсәбәт байна тарақ байын. Екі тараптың ортасында байланыстырып тұрған бір байын болуының бар болуына байланысты болу. Екі оның байлап тұру керек. Руханият әлемменен материалдық әлемді. Сон жүміздер айтсамыз. Алым болып отыр, ілім болу, масқа болып отыр, ниенді алым олама болып отыр. И оған да адам дейміз, оны иман дейміз. Жақсы өте тақуа, кәбі жоқ оның тақуа бұнда. Түсін ба? Екінші иман, ішк иман дейміз. Ішк иманда бұл рабита тұрады. Аллаға, пайғамбарымызға, руханият әлемге рабита тұрады. Аналарда Рабитас өздерін ілмі, өздерін барласын бәрін біліп отыр, амал қылып отырды, бірақ әрбақ әлемі рабитасы жоқ. Сон жүріп болса, мән маты бейғайры бей әтім, маты мәйтетім, жәхілетім, пейғымбарымыз қадесі бұл. Сихи қадесі. Бірге қол бермегенде жәхіл кетесіндер, әлімсіз кетесіндер деген сөз. والطالب لا بد له اولا من برزخ ذي جهتين لكونه في الابتداء في غايه الدناءه ونهاية القساسة وعدم مناسبته أصلا لجناب قدسه جل سلطانه من هذه الحيثية بو طالب الله أن طلب يتكس لابد له أولا من برزق أول ده وغن بس تبقى ده وغن بر أورتا داغة دانيكير بر أورتا داغة بايلوش أدم كيركوا ده ذي جهتين Екі тарапқа да байланып тұрған. Ликаунихи филиптидаи фигаяти данаати. Бұл талиптің бастапқыда ең төменгі ахуалдарда, ең төменде тұрғандығы үшін. Ол қасасати. Ва адами мунасабати аслам лил джанаби кудсихи джалла султану. Және ешқандай Алла Тағалаға мунасабаты байланысы болмағандығы үшін бастапқыда. Мен хазил хайфия. Мен осы таманнан. Осы таманнан. Иә. Менен таңбай сіздерге айтып отырған сөзіміз бірге пердің қызметі неден тұрады. Вот талип Алланы іздейтін талаба, Алланы іздейтін шәкірт, Алла деп ла бутлаху оған керекті міндетті түрде келер боласын. Әуелен мен барзахын зижахатайын екі тараптың ортасында байлаушы бір байлаушы буын болуға шарт. Оттағы елі уасила. Уасила табыңдар деп Алла Тағала соны айтып отыр, соның үшін айтып отыр. Оттағы елі уасила. Жаһасан, ликаулихим фил ибтидай фи гаяти данаат. Ва нихаяти лахсаз өткені басында өтте бір төменгі дәрежеде тұрамыз. Өтте бір сезімсіздік, бір пәстік дәр ау материалист дәрежеде уа адамыл мұнасабат мұнасабати аслан аллаға ли жанабы қаддас алла жалла сұлтан алла тәбарак тағалаға ешқандай бір байланыстары ешқандай бір сезімі жоқ көріп тұрсың деп адамдар материалист болу дүние қызығы болу құдайға сену деген нәрсенің жоқ
Құдайға сену деген нәрсе, Құдайға просто ескен ата бабаларынан басқа, а бірақ ол сенбейді ғой. Ал бұл енді ата бабаларын келе жатқан бір дәстүр еді, бір сөз деп қояды, қалас. Мен хазил хайсият сол жағаттан әлбетте саған бір ортадағы байлаушы болу керек деген айтады. Дәлік әл барзаху хуа шейх ул камил ул мукаммил. Мана бұл ортадағы сол барзах байлаушы адам, ол кәміл, мукаммил, өзі кәміл, басқаларды кәмілдендіруші бір пір. Ва ақва асбаби вуқуа ил футури аля талаби ат-талиби вал инабату иля шейхин нақис. Енді бұл Аллаға пітір етті, ұқу фітур талабына бір зиян келтірілетін нәрсенің уақи болуының ең күшті себепсі ол инабат илля шейхил нақис, нақыс болған бір ұстазға, нақыс болған шейхқа, нақыс болған молдаға қол беріп қойудан соған сеніп қалуынан болады. Ал барзах сол екі ортасындағы балаларға байлаушы буын, байлаушы буын ва шейхул камил ул мукаммил. Ең екі орта байлаушы камил мукаммил. Аллаһына, Аллаһға ғашық болған пайғамбарымызға ғашық, руханият әлемді танитын, дүниенің зұлматын бәрін танитын, мүкәммал бәрін нәрсені саған түсіндіріп бере білетін бір кәміл пірге қол беру, ол ең жоғарғы себепсіз. Ол ұстаз енді. Қолыңнан жетектеп, енді бала тәй-тәйде қолыңнан жетектеп жүресің ғой енді. Сен де сондайсың. Сен қолдан жетектеп жүру бір адам, дау өзің жүріп кеткенше бір жетекші адамға сен мұқтажсың сен. Соған қажеттілігің бар сенің. Дініңде де, иманыңда да, парасатыңда да сонда сен мұқтажсың біреуге. Сон нәрсені жеткізіп баруына. Кәмел бір инсанға мұқтажсың. Уа ақуа асбаб, вуқуул футур, ала талаб ул талиб, талаптың, талабаның талабына пүтір жеткізетін, соған бір зиян келтіретін себептердің ең күштісі уа инабат илля шейхил нақис. Нақис кемістік болған бір ұстазға, бір дамлаға барып қол беріп қойды. Соған сен қолыңда. Қол берді, ана қол болар қолыңда. Алмайды, бірақ соған сенесің, соған қылат қыласың. Соған сенің ба? Не дейін? Сопыларға жақындама. Аллаху акбар анам. Ахиретін күйдіріп жүрді. Пір деген жоқ. Сенің пірің келіп маған қол берсін. Сол сөздерді естік бізде. Сол сөздерді естік бізде. Сен өзің пірге қол бермесең, пірің екендігін білмесең, өздерің соңында бір кәмілін араб тілін біліп қойғандық үшін, молда болып қойғандық үшін, әдемі Құран оқып қойғандық үшін, сен иманың иман ол. Иман нафсыға не деп айтамыз бізді? Кәміл иман болу үшін сахабалар пайғамбарымызға рабитада тұрды ғой енді. Пайғамбарымыз менің қабірме, мен барым жәннат деп, жәннатты үйінің қасына апарып қойды ғой пайғамбарымыз. Соңынан сен Хазірет Әлі болған Шахмарданға жәннатты алып келтіріп қойды. Хазірет пірімізбен біз барып жаратқанадық. Соған әрде Хазірет Қожа Ахмад Яссауи піріміз бір үңгір қазады, үңгірдің ішінде жәннатты кіргізіп қойды. Болар екен ғой бұл нәрселер. Сен пайғамбарымыз, мен барым, мен жәннат деген сөзді бірақ бір хадис оқып отқан соң бірақ бір мұхадис бұны түсінбейді. Дәл қазір осындай түсінбейді. Сен осы түнде де жәннатқа кіресің. Жәннатта намаз оқып жүресің деген нәрсеге сенбейсің. Өйткені пайғамбарымыз кәміл инсан болған еді. Оған сенбеді ме? Болды, сен саған бір зиян келтіреді енді. Саған зиян келтіріп қояды. Сол зияндардан ана берді сіздерге бұл мақсабаттарды пірге қол берудің себептерін, не үшін қол беруің керек, қол бермегенде саған қандай зиян келеді, соған түсіндіріп беріп отыр берді. Міндетті түрде осында сендер түсінулерің керек болады. Айта беріңіз. وهو الذي بو شيخ نافيس جلس على مس... وصول ادم كي
جلس على مسند المشيخة بدون إتمام أمره بالسلوك والجزمة. بو سوكسكي بو شيخ ناقص دين سوكسكي بو مشيخ شيخ تكتن ورندغنا أوترده بدون إتمام أمره بالسلوك والجزمة. سلوك دين جزمة جولدار من جولده تمام دمجد. فصحبته سم قاتل للطالب. Bu ikisinin sohbeti bu talebeni öldüretini zehir buat. Ve linabatu ileyhi maradun muhlikun. Oğan bayağı özünü tapsuru bu ölümge aparatını kesil buat. İyi. Ve huve lezî celese ala musnetil meşeyhiyeti. Yani o bayağı naqs insan. Yok, öz alım, öz molda, bırak, men alım ben, men mustadım, men pir ben, pirler kelime an kol versin dedim. Bir dünel itmemle emrin tülübül cezaba, cezaba, ışıktın yolların, ahırını şeyin cetkizmeyen adamdır. Ve sohbeti onların sohbetinde oturup, onların kasında oturup, sen man katilun, öldürürsün, sen öldürüp yerlesin, o ol. Talibi talabaga. Ол. Ва инабати илейхи маразун. Оған сен қол беріп, оған сеніп қалдың ба, ол кесел болады. Мухликин сені халак қылатын, өлтіретін кесел болады. Ва мислу хазихи сухбати туриту линхитата ва таназзула лилистиъдад аль-али. Мана бундай кисининг сухбатинда болу, ол истиъдад қабилиятнинг тусиб кетувини, қабилиятнинг төмендеп кетувини büyük kabiliyetlerin tümündeki kituğuna sebep var. Bel termihi minel dirveti ilel hadid. Belki dedi onu en uçtan en tümünge tasdab cüretti. Ala tara annel marida iza akala meselen davaan min tabibin naqisin fi tibbi fela jurma yakunu zalika sa'yan ve iştihada minhu fi ziyadati maradihi. Kormisiz ve dedi misalga eğer bir kesel kişi dərini alıp jese bayağı naqis kemel bolmagan dərigerden kamil bolmagan dərigerden davanı alıp dərini alıp jese fala jurma yakunu zalika sa'yan ve ijtihada minhu fi ziyadati maradihi. Albette bu ise onun ol avruunun artuuna hareket bolup tabılat. Soğan hareketlerini bu tabla. Vatadiyo kabiliyeti izaleti marabihi. Yani onun bu kesildiğine ketkizu kabiliyetini joğaltı bu tabla. Yeah. Ve mislu hazige sohba turusul inhitat ve tenazzul li saadetil ali. Bu sıkıldı alı moldalarının sohbetinde bolu turusul inhitat seni tömen çürüp yürüt, tömen geçirip yürüt. Ve tenezzül ve sendeki bulurgan nesillerin beri esin cevap koyat. İstediyatlı ahli senin cogarı bulup atırgan kabiliyetlerin beri yok. Tömen geçirip cevap da sayıd. Bel termihi min zırvatın ile hazıyız. Bir caksılıktan tömenlik gibi olur. Oluqtuqdan bu qabiliyyətin, jaqsı qabiliyyətin, jaman qabiliyyətli seni tüsünüb tırad. Ələ tara, en el mariz, əgər kesil adam, izə əkələ məsələn, dəvaan, bir kesil dərici isə, min tabibi naqız, bayağı, emdəvdü bilməyətin doktordan bir dərici isə, fitri təbiyyətdə, doktorluqda bayağı kesil boğanda, medicinada, Fələcürüm, yakunu zəlkə sayən o, Elbette ol, bolat sebep boladı. İctihadan minhu. İctihadan minhu fi ziyadatil marazi. Keselin ziyada boluğuna sebep boladı. Kesel boluğuna hareket boladı. Ve tağzil kabiliyat izalatil marazi. Keseldik ketküzüğünü çok kulatın. Keseldik ketküzüğünü kabiliyatını çok kulatın. Nerse boladı. Ve hâzâ davâ uvayn ve avrata teskînel vaca'i. وتخفيفا ما في أول وهلة ولكن في الحقيقة هو عين المضرة. من بول نرسي بول دواء
Бұл дәрі басында аурудың ауруды сәл тынышталдырғаны менен және сәл жеңілдік берген менен мафи аввали вахлатин. Әуелге тәйттерді. Олякин фил хақиқати, бірақта шындығында уа айнул мадаррати. Бұл дәрісі оның ол зарардың өзі. Айн зарар. Хазгда ва бу дәрі, бұл дәрі вайл урисит таскинул вазин. Баяғы ауруды жоқ қылады, ауырып тұрған жеріңді жоқ қылады. Тақфифан жеңілдік береді маған, бір кішкене жеңілдік береді. Яғни әуел бар молдаға барғаннан кейін саған Құранды оқы, Аллаға иман келтір, Аллаға серік қоспа, Аллаға пайғамбарын аяда хадиспен жүр, бол Мекке, Алла маған саған екі нәрсені қалдырдым, аят пен хадисті қалдырдым, соны Мекке ұстасаң адаспайсың, болды ешкімнің саған керегі жоқ деген баяғы саған осындай сенімдерді кіргізіп алады. Рас екен ғой, бір не керегі бар, табағым не керегі бар, табағым Алла керегі жоқ деген сөздер ұқсаған нәрсені айтылады бұл жерде. Тақфифан ба. Фи әуәл уахлат, бірінші этаптарда, бірінші мархалаларда сондай түсінік пайда болады. Уәләкин фил хақиқат фу айнул мұзаррат. Лекин шындығында ол айн саған зарар келтіреді нәрсе. Зарар келтіріп отырған нәрсе не болып тұр еді? Алла менен сенің ортаңда байлаушы буындардың бар екендігін жоқ қып жібереді. Тек қана Құдайдан сұрай бер деп баяғы сені уахаби қып қояды. Құдайдан сұрай бер, ешқандай мынандай буындардың барлығын жоқ қып жібер. Әзіргі күнге ше сол. Үш буынды жоқ қып жібереді баяғы. Сол үшін біз айтамыз, сенің денең жауһардан тұрады, араздан тұрады, сенің денең тұрады, Алладан келетін файд тікелей денеңе келе ме? Жауһар арқылы өтіп кете ме сен? Сен түсінесің бе, түсінбейсің бе сен өзің? Әуел пайғамбарың нұр жаралды, одан кейін руханият әлемі жаралды, одан кейін дүние жаралды десең, бұл сахиха емес дейді де өздерінің нелерін басқа бір нәрселерді айтып қояды. Міне соны айтып отыр сендерге. Бірге қол бер, бірге қол бердің енді, анадан туғандай пәк болдың десе, енді барлығы. Олар мүшрік болды, кәпір болды, не олар Құдай болып кетті ма? Алла сенің күнәңді кешіреді. Бірақ тікелей кешпейді, бәрібір себепші пайғамбарымызға иман келтіруім керек болады. Алла кешеді деп, барлығы христиандарды Алла кешеді деп жатыр. Жүйттерді Алла кешеді деп жатыр. Бұтпарастарды Құдай кешеді деп жатады. Христиандар пайғамбарымыз керек қылмайды. Жәуіптер Иса алейхиссаламды керек қылмайды. Алла акбар, Құдай кешеді дегенмен кешпейді ол нәрсе. Сонан соң Алла кешеді. Пайғамбарымыз иман келтірсең, Алла кешеді пайғамбар. Руханият әлемге иман келтіріп, пирлердің ұстаздарын етегін ұстасаң, сонан соң атиуллах атиур расул улул манкиб, Аллаға бағыныңдар, пайғамбарларға бағыныңдар, әмір егелері бар руханиятқа әдептерін бағыныңдар соларға болды. Бұл аят бұл кәдеді. Уаттағы илейіл василі Аллаға бір ортада байлап тұрушы бұғындар табыңдар деген әмір тұр. Оны соны айтып беріп атыр сіздерге мен ерді. Оның үшін бұл мәктубаты оқ керек, оқуын керек деген сонда енерді жады. Оқи берді. Фаин уасала хазал мариду фарадан ила табибин хазикин яштахиду хазат табибу фи изалати اولا في ازاله تاثير ذلك الدواء ويعالجه بالمسهلات يعني لاخراجه ثم يشرع في معالجه ازاله المرض بعد زوال ذلك بعد زوال ذلك التاثير عند فين وصل هذا المريض فرضا اگر ده بول كسل адам баягы толық дәрігерлікті меңгермеген дәрігерде емделген кесел адам егер жетіп барса парадан мысалға ила табибин хазикин шебер ұстазға табибке дәрігерге шебер дәрігерге яштахиду хаза табибу бұл дәрігер әрекет қылады әуелен басында изалати тәсири залика дауа бұл баяғы дәрігерлікті білмеген кісінің берген
дәрісінің әсеріні кеткізуге бірінші әрекет қылады. Ойу али жуғу біл мұсхилатин. Және де әуелінде оны іште өткізетін нәрселер беріп, яғни ли қыражихи, бұны дәрілерді бірінші шығарып істейді дейді. Сумма яшрау фи муалажати изалатил марад. Одан кейін барып, бұл кеселді кеткізуге, кеткізудің ілажіні қылып бастайды дейді. Бағда завали зәлікат тәсір. Мана алдыңғы дәрінің әсері кеткенден кейін. Иә. Вейн. وصل هذا المريض فرضا الى طبيب الحاضر بول كشل بايغا بايغا وترك تايف بتردن اورب قاغن كشل يعني بردن دكتورا بارن اولار بلي بيرمي جان اولان دار ايش انا نرجد بو كشلين ده اوش قطب جبردن كشلين كشيب كتت يعني اول بر طبيب الحاضر وتيمرم شبير مامان دارگردن فرضا طوان Бұл кесел соған барды дейді. Ештахид фи хазы табиб, бұл табиб енді оны әрекет қылады, ештахид қылады. Әуелен фи изалатил тасир зәлгінде баяғы дәрілердің, сіңіп қалған дәрілерді, оларды денесінен кеткізуге әрекет қылады. Сіңіздің кеткізуге әрекет қылады. Пердің ісі сол. Пердіңізсі, сен мысалы, біз сіздерге осы айтып отырғанда, айланардағы болып отырған, бәлік молдаларын айтып отырған, имамдарын айтып отырған, бір керек емес, тарихат керек емес, мұны аят бен хадис бен жүреміз деп, уахависі мұқтардың айтып отырған түсініктерінен біз сіздерді ажыратып алуымыз керек. Бәлін ажыратып алуымыз керек. Біздің тірлігіміз сол. Жоқ, бізге қол берген адам, неге молдалар бұны айтпайды бізге? Неге болсы сендерге дұрыс болсы, неге молдалар айтпайды деп тұрып алады. Молда енді білгенін айтады енді. Білмесе қайдан айтады. Молда білгенін айтады деп қоямыз. Молда білгенін айтады. Соғысқанда олардың сол айтып халқы елінде жеткізіп қойған адамдардың зарарларын біз енді жайлап түсіндіре береміз мұны. Болғас айтылмаған сұхбатын бәрінде соны жайлап сенді. Бірге не үшін қол беруің керек екен. Енді перде сенді қандай болу екен деп сен әуел түсіндіріп отырмыз біз деді. Сенде төрт түрлі сана бар. Материалдық сана, рухани сана, пайғамбардың нұрынан болған сана, ана саналар бар. Адамдар Құран Арабстанда оқып келгенде, Құранды жаттағанда, шариғаттың бәрін үйренгенде, тек қана материалдық санада оқиды. Оларда рухани сана әлі ашылған жоқ. Рухани сана ашылмайды, бірге қол бермейінше деген сөздерді әбден сендіремін. Сол сендіру үшін баяғы жайнамаз деген схема кеп қалды. Ол 20 жыл сонымен сендерді бастарын қатырдық. Дұрыс па? Бұрысты баяғы адамдардың кіріп қалған сенімдерін кеткізу үшін сол нәрселерді қылдық біздер. Қылып одан кейін руханиетіне әруақ деген нәрсені ширк деп қалып түсіндіріп қойды енді. Ақымақ, әруақ деген ширк деген не істе ол жер? Жаның бар ма? Тәнің бар ма? Сенің жаның сол әруақ. Ол әлімсақтан берім нәрсен бар. Ол сенің дәніне денеңді ұстап тұратын үлкен қуат Алланың нұры. Аллаға ең жақын болатын нұр. Сол үшін өлгенде жан шығып кетеді. Денең өлді деген сөз, жан денені тастап кетуі мүмкін екен. Басқа денеге өтіп қалуы мүмкін екен. Рухани денелерге өтіп қалуы мүмкін екен деген. Сөйтіп сендіріп жүріп, біз баяғы алдыңғы өткен дәрілердің, алдыңғы баяғы тәбиптердің қылған зарарларын, бәрін әсерін кеткізуіміз керек болады. Фи изалати тасир зәлкен дәуа ана тәйіпті берген, алдыңғы берген ақида, ақылыңғы болген түсініс, сен мектепті оқудың, атеистерің түсінісінде жүрдің, мәжелістерің түсінісінде жүрдің, ленинизм, коммунизм деген түсінікте жүрдің, соң бәрін кеткізуіміз керек. Бе айла жехілі бе мәсахалат ба, ешіңді өткізетін нәрселермен. Яғни, лекра жағанарлар шығарып тасту керек. Сумма яшра фи муалажали изалатил мараз. Одан кейін баяғы кеткізудің
амалдарын кылады. Бады зевал зелик тазир баягы тасирлерин бар кетип болгондон кийин саган ийим конар энди. مدار تاريخ هؤلاء الأكابر على الصحبة على الصحبة لا يحصل فيه شيء من القيل والقال والسماع العاري عن الأحوال بل يورث ذلك فتورا في الطالب الترقي إلى مدارج القرب والكمال ومدار تاريخ هؤلاء الأكابر على الصحبة من أبو أبوختاردن رولنن أصل صحبتة بلد صحبتة بلد لا يحصل فيه شيء من القيل والقال بول صحبتة قال دان يعني تلنچ айтты андай дедим мындай каулында мындай делимти мындай делимти деген сөздерден бол деген сөздер болмайтын уссамаал ари ани ахвал жане де жаадай ахвалдардан халдерден бос болган нерселерди эсту сама эсту мен айтып отурам байтерди ю бал юрису залика футуран фи талаби таракки ила мадарич алкурб мен бу нерселер талабанын талабына яны бу мадарич алкурб аллага жакындык макамдарынын макамдарында өсү талабынын алсиздигине ошо нерселер алып келет ал камал жана камилдиктин алсиздикке түшүүнүн алсиздикке түшүүүнө ошо нерселер алып келет дейт تسير ومدار طريق حول الأكابر على الصحبة بيد حول الأكابر دي عند بيد طبيب خازق эмес кишилер айтылып отур да я кесинче кийингисин айтып отур ал камил пирлерин хазик тууралуу айтып келди го ия умадар зарик хаул ал акабир бул пирлердин улуу пирлердин жолу ала сухба сухбат кылууга негизделген болот сухбат кылуу деген кол берүүгө негизделет деген сөз да баары жаз сухбат кылуу сухбат жок сухбат менен осунай түшүнүктөр менен болот ла яхсулу фиха шейу мин кыйл кал ва сима бул ари ан ахвал ахвалдардан хал болгон ахваларга жетпеген кыйл кал сөздөрдөн андай деди мындай деди мынау деген сөздөрдөн эчтеңе пайда болмайт аларга бал юрису зелгил футур фи талаби таракки иля мадарил курб камал аллага курб аллага камалдыкке жететин жолдордун баарына бир зыян келип келатат бул жерде халсиз сөздөр э ау халсиз сөздөрдү айтып отурбу ия халсиз сөздөрдү айтылып отур да энди сонун үчүн бул жерде бул улуктардын баягы сөздөрү энди кыйкалдан эчтеңе хасыл болмойт менде китепте айтылмайын шарият уламаларын китапта андай деген кыргыз деген хадисте мынан деген куранда мынандай деген деген сөздөр айтылып атыр бирок ахвалдарды сизге киргизбейт хал ахвалаттар аллага куруп хасыл кылуу василяга кирүү рабитага кирүү руханий халды эми сендер материал халды түшүнүп отуруң го энди бирок руханий халды эмне экендигин түшүндүрмөйт руханий халга кирүү мүмкүн экендигин түшүндүрмөйт пайгамбарымдын рухунун халына кирип келүү мүмкүн экенин түшүндүрмөйт илахий халдардын куру эмне экендигин түшүндүрмөйт сен ия баягы биз айтып отурган яны материалдык сананын бар экендигин көрсөтүп айтат да сол кыйл калда аятта мындай деген хадисте мындай деген тарихта мындай деген деп айта берет бирок руханий халды түшүндүрө алмайт пайгамбардын нурунун халын түшүндүрө алмайт идракын түшүндүрө алмайт алланын идрагын түшүндүрө алмайт яни тарихат шаригат тарихат марифат хакыйкатты айтпайт тек гана шариятты өзүн айта берет сонда адамдарга мындай бир зыянкечтик келип калат дейтбиздин энди делиге жүрүп баруубуз ыктымалы бар азыр дейт дели тарапка дахли дехлиге وأكره بعد أيام وأكره بعد أيام فإن أوصلت أوصلت نفسك هناك واستفدت بالمشافهة شيئا ثم رجعت بلا تأخير يكون حسنا
وأقرأه بعد أيام. بعد أيام. يعني بوكس من شو ترمي دوتر ما بجرب ترمي دوتر عم بيتر ما. يحتمل يقن سيري إلى جنب. زور لقين أكبر. يحتمل كمان. يحتمل يقع سير إلى جانب الدهلي يحتمل دهلي طرف قبر سير خلو احتمال بولد وأكره بعد أيام أكره يا أكره يا ممتن بعد أيام بريكم دينكين ول ما كان كاره كورن قادة جاكبي غلطتك كوريكتا فإن وصلت نفسك هناك استفدت مشافته بشيء ثم رجعت بلا تأخير يكون حسنا أكره بعض ذلك تشيد بايت كتبي لي فإن وصلت نفسك هناك إذا وزن دفن دجت كسي واستفدت بالمشافة شيئا وكش من أمان دسوغا أمان دسوغن بايتاسن كورجن دنكي جاي برنتين ثم رجعت ودنكين بلا تأخير كيش بي قايت بكلم يكون حسنا سعن وتجحس بولد وزيادة على ذلك التصديق ودن باشقا أرتر يعني بو بيا قايت الوتران كسيجة زين بار دهلي قبارب قول بيرب قايت بكي كلم أرتر بولد ديمك شو بولد باتر ده يعني بيرنا قول بيرودو أرتر زين بار كلونا قايت الوتران سوز سيد يعني بيردا وأجوبة بقية الأسئلة أن الشيخ تاجا صاحب المعارف والابتهاج مغتنم في ذلك الطرف مغتنم في ذلك الطرف فإنه رجل محتشم وعظيم شأن جدا ولكن استعدادك إلى طريقه قليلة جدا وحصول المطلوب من غير رابطة المناسبة متعسر والأمر مفوض إليكم عند قلغان سراختارنزدن واجبات بقية الأسئلة قلغان سراختارنزدن جوابه أن الشيخ تاجا شيخ تاج ديجن كسيدي ده صاحب المعارف والابتهاج بو الله معرفات اللي من يجيس بوغان معرفات تن يجيس بوغان والابتهاج ابتهاج جوغان تن يجيس بوغان مغتنم في ذلك الطرف سول طرف ده هو пайдаланылып жаткан адам ғанимат билинип аткан ғанимат билинетин керекти болатын адам сол тарапта эң керекти адам байна уражулун мухташамун ва азиму шан уксе өте улук өте шаны аброю улук болган адам жиддан валакин истидадука ила тарихи қалилатун жиддан бирок сиздин уксунун жолуна деген уксунун тарихатына деген қабілетиңиз төмен дейт وحصول المطلوب من غير رابطة المناسبة متعسر. عند بو طلب مطلوب قا جيتودن برجع دين رابطة سن برجع دين محبات مناسبات سن بايلانس سن قيم بولاد. والأمر مفوض إليكم. سوشن ده بو إس أوزنزجة تابسرلدا. كاي بير تانداو دين معنا ده بير تانداو. يعني أوزنزجة سجى وزن بليسن دمك تقولين أمر مفصل إليكم فإن كتبتم من أحوالكم شيئا في بعض الأحيان لا نكتب من هذا الجانب في جوابه شيئا إذا سيز وزن زد بالوقت كان خال دردن كبر ناس اللي يرد بس جاز بيرسينس بس منا طرفتان سيز جوابن جزجرمز دي في جواب شيء لكان مناسبا من بندق قصانز بول لايختا درس بولاري فإن تلك الحيثية تكون باعثة على تحرك سلسلة الإخلاص دائما اتكلم من بنداي قلو تكون باعثة على تحرك سلسلة الإخلاص بو إخلاص شنجرنزدن قوزغالونا سبب بولاد أردائم سبب بولاد فإن وصلت نفسك هناك استفدت بمشافة شيء барып оған беріп қол бергеніңіз қол берсеңіз пайдалансаңыз бір нәрселерден сума рәжата биле тәхирін одан кейін тез қайтқан болса якуна хасан бұл жақсы ва зиядату аля залика тәсдиб бұдан артық сөз артаян ва уджибату бибақиятил асиля басқа сөздерге жауап инна шайх тадж
Sahid Marifa bunun başqa suallara bölüb atıran cavabını tam birinci suallar vergəndə ki Şeyx Taj Sahibul Marif ötü Allahın tanıyan adam etəcə ötü bir nurlu adam muhtanim o yerdə qənimət sonra qənimət bilən bir sonra Mekke Mustafa zelke taraf so tarafla fayn raculun muhteşem oktu ötü muhteşem oldu ötü acayip bir adam azamışan derecesi cidden ötü şan derecesi uluk olakin işte daha doğa ila tarikatul qalilan sen gözünde bay istidadın sen kabiliyetin ötü tümün azet pispegensin şikisin demişim cidden ve husul matlub min gayri rabitel münasibu mutaşırın tişti bulgan İhlas ben tüyüştü bu rabitanı benim talep kımasan kıyın olmazsa. Ol amru mafu muhafizun muhafiz ileydi. Yine özün bilirsin yanda. Ol amru muhafiz ileydi dedik özü. Yine amr sen özüne tapsırdı. Fe in kuntum min ahvalikum şeyman ka in kataptum min ahvalikum şeyan. Özün çağdaylarından bir nesini yazıp dursam şu fin bazı ahiyan bazı vakti lanaktum min hazıl canab min hazıl canab fi cevabı şey bu taraftan biz siz gibi mesele yazamız. O lakin lakan münasiban son dost bulat. Fe in tilkel haysiyet fe in tilken bu hal takun ba'isatan ala terk silsilat etharku silsilat ihlası daiman daiman sende ihlasın zinciri hareket kiloğuna sebep buladı. Buna bu yönde öte gerekli bir maktubatlardan biri oldu. Kayta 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 düşünüp, istiyorsa düşünüp alırlarınız gerek buladı. Bir gün kol bir olun asıl sebeplerin, mindep gerekli yegendiklerin ötkeni, kanday halatlar, ben cağdayı da ayıp verip atır verdi. Alımlarımız, moldalarımız, dinlerimizin, her türlü adamların hal ahvalatları, materyalı dengeydi, kanday biz bol batımız, o ruhaniyet dengeydi, kayıp düşün bir yazatımız, ruhaniyet eylemine kirelmeyi yatkandığımız, son cahila engebeler bol batır verdi. Son için bu maktubat oldu. Bir gün, ne uçun kol benim gereği kendilerinin sebeplerini düşündürüp verip atır. Yani biz yerde en gerekli bastım olan neresi biz El Mesak'ta Allah menen Rabbet'e kirgimiz. El Mesak'ta Allah bizge ne verip koygan, beretin berip, bayan yetkizip koygan. Kazırı vaxta biz nefs eylemine kirip gittik, sonra bayan acırıp kaldık. Енді қайту үшін әлбетте сол жолмен, арқа жолмен баяғы пірге қол беру, пайғамбарымызға иман келтіру, Аллаға иман келтіру жолдармен біз сол жолға қайтып барғымыз мүмкін екен. Түсіңіздер ма? Субхана Раббика Раббил Иззати Амма Ясифун Ассаламу Алейкум. Аллаху акбар. Жәл рахмет, Алла разы болсын.